Ал Жамбыл облысында қызылшаға қарсы екпеден соң тағы бір қыз бала ессіз қалды. Ауыр жағдайда Мерке аудандық ауруханасына жеткізілген оқушы қызға дәрігерлер диагноз қоя алмай отыр. 9-шы сынып оқушысын бүгін жедел жәрдеммен Тараз қаласына әкелді. Науқастың делсал күйде қалуына жақындары қызылшаға қарсы екпе кері әсер етті дейді. Мен айттым врач кісіге. Сіздер мына вакцинаны саларда бір ауыз айтпайсыздар ма бізге? Біз ата-анасымыз ғой. Bir ağız aytu kerek koy dep. Nağıp aytqan joq biz. Aittimiz biz deydi. Qalay aittingizler sizler deydi. Joq täji deydi bizning sizlerden qoldu tilxatlaringiz bar deydi. Ata-anasining qarsı emespin degen qolu tur mana jerde. Men özim qoldu özgeşe qoyıp qoyamın, arabşa qoyamın. Mana menin qolum emes. Sol vaksinadan dep jatırmın. Ақыл есін жимаған Нұрғаным Талғатқызы бірден Тараздағы жұқпалы аурулар ауруханасының жансақтау бөліміне жатқызылды. Сырқаттың қазіргі жағдайы туралы дәрігерлер әдеттегідей жаға ашпайды. Ал баласының өміріне алаңдаған әкесі бұл жағдайға үнді вакцинасын айыптайды. Айтуынша қызына салынған екпенің орны бір аптадан соң бөртіп кетсе, 15-ші тәулікте естен танған. Аурудың алғашқы белгілеріне мән бермеген жақындар жағдайдың бұлай ушығып кететінін білмедік дейді.